Мен Болат Еркенат, Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы Шөптікөл мектеп бөбекжай бала бақшасының 3 А сынып оқушысы, 3 А сынып оқушысының Мұқағали Мақатаев «Поэзия». Поэзия, менімен егіз бе едің? Сен мені сезесің бе, неге іздедің? Алаулатқан таңдардан сені іздедім, қараулатқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасымнан да. Сен бе дедің ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиектен іздедім, көкжиекпен көкжиек қосылғанда, махаббаттан іздедім сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан, сені іздедім жадырау жабығыстан. Сені іздедім зеңбірек күрсілінген, күннен, түннен, гүлдерден бүршігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден, жүректерден іздедім дүрсілінен. Сені іздедім, іздеймін, сені іздедім, іздеймін, тағат бар ма? Сені маған егіз қып жаратқан ба?